Қазақстан Республикасы президенттің тапсырмасына сәйкес кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған грант көлемі 2 есеге өсті. Биыл облыста 1138 адамға грант беру жоспарланған. Аймақта мемлекеттік қолдаудың арқасында өз ісін өрге дөңгелетіп отырған кәсіпкерлердің қатары көп. Осылайша істің көзін табуға мемлекеттік бағдарламалар септігін тигізуде. Абайлық кәсіпкер көпбалалы ана Гүлжан Капарова соның дәлелі. Бүгінде көпбалалы ана несібесін кәсіптен тапқан. Алғашында мемлекеттік қызмет саласының тізгінін ұстаған ол, кейіннен баласының денсаулығына байланысты жұмысын тоқтатқан. Сол сәттен бастап жеке кәсіп иесі боламыз деген шешімге бел буған отбасы наубайхана ашады. Алайда ол қуаныштары да көпке созылмады. Мүмкіндігі шектеулі баласы ерекше күтімді қажет ететіндіктен күн-түн демей наубайханада жұмыс істеу қиын болған. Осылайша көп ұзамай аталған кәсіптің де жұмысы тоқтап, ойыншықтар дүкенін ашады. Жолдасы да жеке кәсіпкер, автобөлшектер сататын дүкені бар. Бүгінде қанмен келген қасиет тасада қалмай, балалары да автокөлік жөндеу, бөлшектерін құрастыру ісіне қызығушылық танытқан. Болашақта қандай маман иесі боламын десе де, қарсылығымыз жоқ дейді көп балалана. Кәсіпкерлік ол bir gün magazin jalqasa, bir gündük senin tabısın yok. Bir gündük, ya, azayat tabısın. O zamanın ağını şar de olayım ki, kazır kizde. Biz şimdi balların kazırgı, balların öz yergi. Biz balarga semin anday bolasın, sen osıqan barasın, deyip onday ne koymaptık joldasımız ekemiz. Bırak, bizden uldardın, osu, üç yılım, osu joldasımın sol, ana maşinağa, бейім, оқсырын аталары да машинан жақсы жөндеген. Кәсіпкердің айтуынша, Абай облысында мүмкіндігі шектеулі балалар көп. Олардың ата-аналарымен бірге жиі бас қосып, әңгімелесіп, шүйіркелесетін орталық ашу ендігі арманым дейді. Мұндай арнайы орталықтар арқылы ата-аналар ішкі жан дүниесіндегі сырларымен бөлісіп, шер тарқатар еді. Әрмен қарай орталықты кеңейтіп, спорттық зал ашсам, бұдан асқан арманым болмас еді дейді кәсіпкер. Аяулым Смағұлова, Алтай ақпарат.